Желіде жақсы жаңалық зейнетақы алатындар көрсін. Бұл видеомыз астына бір емес ондаған лайк бассаңыз тұрарлық. Барша зейнетақы алушылар тезірек көрсін. Сәлеметсіздер ме қымбат көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтар ең біріншілерден болып біліңіз кезде арнамызға жазылып лайк басыңыз. Қазақстандағы орташа зейнетақы мөлшері аталды. Жыл басынан бері республикалық бюджеттен 1 триллион 230 жетіпті, онда 2 миллиард теңге сомасына зейнетақы төленген. Оның ішінде базалық зейнетақы төлеуге 389, онда 2 миллиард теңге, ынтымақты зейнетақы төлеуге 843 миллиард теңге қарастырылған. 2024 жылғы 1 мамырдағы жағдай бойынша зейнетақының орташа мөлшері 132.399 теңге болған. Оның ішінде ынтымақты зейнетақы мөлшері 89.729 теңге, базалық зейнетақы 40.670 теңге делінген хабарламада. 1 мамырдағы жағдай бойынша зейнеткерлер саны 2.372.000 адам. Видеомыз кеңінен таралып, барша зейнетақы алушылар көру үшін лайк басып жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз. Алайда жақсылық тарату 10 жыл соңына дейін ұмытпайық.